Құрметті Жезқазған қаласының әлеуметтік желі және тұрақты оқырмандары, өлкеміздің ақыны, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ғалым Жайлыбайдың шығармашылығына арналған «Аққулардың жыр жаздым қанатынан» атты поэтикалық марафонды сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Ересе санаты тым, сағыныштан сарғаяр сана құтым, Қаратаудан жылжыған керуенімнің кес-кестеме соқпағын қара түтін жарылыстар жүректе. Басы бардың бақ тұрмас бар баяны, арулардың арман боп ардай әні, көктің көлі қос қолын көкке жайса, сары судың өзені сарғаяды, ірің толған ібіліс реңінде, будақ-будақ бұлт көшкен бұл өңірде, Қарағанды лагері қара таңба, 20-ғасырдың жүрегінде.